Быйыл Петропавлдық Томирис балалар сән театры Мәскеуде өткен Золотая игла ұлттық байқауының жеңімпаз атанды. Олар сайыстан екі күміс алқаны еленіп қайтты. Ресейдің 50 ұжымы қатысқан шараға Петропавлдық ұжым қандай костюмдерін апарды. Оны арна тілшілері көріп қайтты. Байтерек, Ханшатыр және Пирамида. Бұл Томирис-сән театр жастарының Нұрсұлтан атты топтамасы. Нақ осы костюмдер Мәскеуде өткен Золотая игла байқауының сәулет және сән номинациясында үздіктеп танылып, күміс жүлдеге лайық болған. Каждый год придумываем коллекции. Біз жыл сайын жаңа топтамаларды ойлап табамыз. Сол сияқты бұл киімдерді де өз қолымыз бен тіктік. Оларды дайындау өте қиынға соқты. Өйткені бір костюмнің өзіне бірнеше ай жұмсадық. Дегенмен нәтижеге көңіліміз толды. Еңбегіміз бағаланды. Томирис-сән театры Мәскеудің Золотая игла ұлттық байқауына 2002 жылдан бері қатысып келеді. Биылғы сайыс 3 номинация бойынша өткізіліпті. Жерлестеріміз солардың екеуінен жүлделі орындар алған. Жалпы ресейлік 50 ұжым қатысқан конкурста Қазақстаннан тек Томирис-сән театры ғана қатысыпты. Эта коллекция вообще нам очень сложно далась. Биылғы топтамаларды дайындауға көп күш жұмсадық. Сайысқа дейін дайындап үлгермей қаламыз ба деп ойладық. Өйткені киімдерді тақырыпқа сай етіп тігу өте күрделі жұмыс. 19 жылдық тарихы бар Томирис-сән театрына келетін қыздар ән, би, тігіншілік, дизайнерлікпен қатар қолөнер бұйымдарын жасауды да үйренеді. Қазір мұнда 50-ге жуық нәзік жанды тәлім алып жүр. Маржан Қасымбек, Павел Казаченко, муниципалдық телеарна.